сәлем құрметті студенттер бүгінгі біздің элеметрия деңгейінің бірінші сабағы түби түби дегеніміз не түбиді тікелей қазақ тіліне аударатын болсақ болу деп аударылады яғни ол өзге жетістіктер сияқты бұл да жетістік. қазақ тілінде ағылшын тілінде етістіксіз сөйлем болмайды яғни егер қимыл жоқ жерлерде бізге кез келген жағдайда ту би көмекке келеді мысал айтып көрейік яғни тубиді негізі қолданылатын жерлерін мен сіздерге түсіндіріп өтейін бірінші жағдай ол сіздің мамандығыңызды айтқан кезде мысалы i am a teacher мен мұғаліммін айдың to be ай деген мен ғой яғни оның to b яғни айдың түбі м болған үшін i am a teacher яғни yani, мен мұғаліммін біріншісі мамандықты түсіндірген кезде екіншісі бір нәрсенің санын сапасын білдірген кезде мысалы he is a tall мән мысалы he's a tall man яғни ол бойы ұзын жігіт және де мысалы тағы айтатын болсақ e, this is a red car мысалы бұл қызыл машина яғни сапасын білдірген кезде қолданамыз енді үшінші жағдай біреудің жасын айтқан кезде қолданамыз яғни e, мысалы i am twenty мен 28 сегіздемін деген мағынаны білдіреді және e, де төртінші жағдай бір нәрсенің қайда орналасқандығын көрсететін болса яғни мысалы зат болсын немесе адам болсын иә мысалы ше ис ол үйінде құрметті достар қазір мен презентация күйінде сіздерге төбеде түсіндіретін боламын яғни бұл кіріспе видео болатын достар ә, бағана түсіндіргенімдей түбе етістігін бүгін өтеміз түбе дұралы не nee, үшін қолданатыныңызды айтып өттім яғни өздеріңіз көріп тұрғандай төбе етістігі деген не түбе етістігі деген ол болу орналасу дегенді білдіріп сотес белгілі бір жағдайда лауазымда болуын көрсетеді яғни мысалы i am eighteen years old мен он сегіз жастамын he's in almaty яғни ол алматыда немесе i am a teacher мен мұғаліммін иә yeah? енді мысал көріп тұрсыздар мысалы мына бір қыз оның аты бота мысалы қараңыз my name is bora яғни менің атым бота деген I'm 22. менің жасым 22-де. i'm not married. яғни мен тұрмыста емеспін мен сіздерге қазір тек мысалдар күйінде ғана түсіндіріп жатырмын кейін өздеріңіз ары қарай мен түсіндіріп өтемін i a student. мен студентпін My father is a doctor And my mother is a journalist. яғни менің мап әкем доктор менің шешем журналист I'm interested in art. яғни ө, мен суретке қызығамын деген мағынада өнерге суретке қызығамын Ә, байқасаңыздар яғни көбіне егер present continuous boлмаса яғни continuous болмаса түбелер яғни етістік болмаған сөйлемдерде етістіктің орнына қызметін атқарады ал енді грамматикалық тұрғыдан түсіндіріп көрейік мысалы қараңыздар ағылшын тілінде i деген ол мен. иә айдың тубe есте сақтаңыздар айдың түбейі м айдың tubeі м сонда i am a teacher мен мұғаліммін Ә, мына жерде автоматты түрде сіздерге қысқартылған қыстар, нұсқасын көрсетіп тұрмыз яғни i am қысқартылғанда i am you сен деген мағына береді you одан кейін you дің be are you are an engineer яғни сен инженерсің сен инжинерсің енді you are your яғни қысқарған кезде your деп қысқарады қысқарған кезде мағынасы өзгермейді соны естен шығармайық Ә, достар енді үш жерде заңды сұрақ туындайды яғни мысалы i am a teacher дегенде E болды i am an engineer дегенде n болды не үшін бұлардың қызметіне? не яғни бұны ағылшын тілінде артикль деп атайды артиклдің атқаратын қызметі яғни сөйлемде зат есімнің біреу екендігін білдіру үшін яғни i am a teacher мен бір мұғаліммін яғни мен бір мұғаліммін you are an engineer сен бір инженерсің түсінікті ғой иә енді he формасына келейік ағылшын тілінде бір қызығы ол деген Де, ұлдарға хи деп қолданады қыздарға ши деп қолданады а заттарға ит деп қолданады барлығының түбе is естен шығармаймыз яғни yani, he is all 25 years old 25 жаста ол 25 жаста яғни хидің қысқарған түрі he isдің қысқарған түрі his яғни yani, ши деп қыздарға қолданамыз ши әйел кісілерге қолданамыз шидің түбе is she is at home ол үйде яғни sшидің she iздің қысқарған нұсқасы тұлғасы sшe's болып табылады одан кейінгісі iт iт деген бұл ол яғни жан жоқ заттарға қолданады яғни it is a book бұл кітап ол кітап иә яғни it isдің қысқарған түрі итs қысқарған түрі итs достар бұл яғни сinо деп тұр мына жерде яғни жеке тұлғаларда қолданылуы яғни iйдың түбі m есте сақтаймыз ouдіn to be are heдің to be is she to be is it to be is түсінікті ғой ә? енді көпше түрде қалай болмақ көпше түрде міне яғни біз біздер we болады ағылшын тілінде to be are teachers байқағандай бұл жерде не жоқ бұл жерде артикль жоқ байқадыңыздар ма артикль жоқ өйткені көптік жалғауда артикль болмайды яғни эн ә, ә, деген артикль болмайды ә, яғни бұл нені білдіреді ә, көп емес көптік дегенді білдіреді яғни мысалы we are teachers біз мұғалімбіз are teachers we are teachers You. сендер яғни yani, Are. болады ол жерде to be you to be students you are students сендер студентсіңдер немесе сіздер студентсіздер you are your яғни yani, your they are they are деген олар деген They деген олар ар деген be. Drivers. олар жүргізушілер they are қысқарған кезде they are достар есте сақтаймыз яғни қысқарған кезде мағына өзгермейді ә, байқағанымыздай байқасаңыздар көптік тұлғада барлығының түбеіне are. енді достар болмыс түрін жасау үшін бұл да оңай ағылшын тілінде tobe кейін not деген тұлғаны қоя саламыз ә, сол кезде не болады ә, яғни шылауды жалғасақ на шылауын жалғасақ болмыс оны айналысады яғни былай iam not a builder мен құрлышы емеспін im not a builder. мен құрлышы емеспін you are not a dentist. сен тіс емессің he is not a soldier. ол салдат емес She is not a model. ол модель емес It is not a bag. бұл сөмке емес ол сөмке емес деген мағынаны береді енді көпше түрінде де дәл солай we are, яғни yani, не қоямыз Not-ты саламыз Musicians. яғни yani, біз музыканттар емеспіз біз музыкант емеспіз You are not waiters. яғни yani, сендер официант емессіздер сіздер. емессіңдер немесе емес яғни сіздер емес, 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 yani, болса сіздер, сендер болса емессіңдер They are not footballers. олар футболшылар емес түсінікті ғой деп ойлаймын яғни yani, болмыс түрін жасау үшін не істей саласыз Not формасын төбеден кейін қоя саласыз енді ағылшын тілінде бір қызығы сұраулы форманы қалай жасаймыз сұраулы форманы жасау үшін түбейді алдына шығара саласыздар яғни былай яғни мысалы айдың түби м еді -e ғой яғни алдына шығарамыз да мұғаліммін бе деген жасау керек қалай болады бағана өттік иә am I, m -i", m i a teacher мен мұғаліммін бе m i a teacher мына жерге a тешерді қоясыздар сен құрылысшысың ба есе салып көрейікші достар құрылысшы деген қалай болатын еді ағылшын тілінде Builder. Yeah. Builder деген құрылысшы Are you a builder? сен құрылысшысың ба егер дұрыс болатын болса Yes, i am. жоқ болатын болса No, i not енді is he ол футболшы ма футболшы ағылшын тілінде қалай болатын еді Footballer. Footballer. Is she? Модел қалай болады Model. ол модель ма Is she a model is she a model енді бұл кітаппа деген керек бізге кітап ағылшын тілінде өздеріңіз білесіздер бүк из ит бук и a яғни бір сұраулы мәндегі интонация болуы керек ол түсінікті иә достар енді бір бүгінгі сабақтан өткен дүниемізді тексеру үшін көрейікші кәні. төбе етістігінің дұрыс формасын қойыңыз i a student of Casno, яғни казгудың студентімін деген керек to be, I, to be, не болады достар иә өте дұрыс Am болады i am a student of casne енді қараңыздар is шерхан a traveler? шерхан саяхатшы ма қалайш жауап болады no you is not болама. No, she is not болама. Yes, he is болама. Yes, she is болама. бола ма или дұрыс жауап жоқ па иә yes he is өйткені шерхан ұл ұл болған үшін оған he қолданылады сөйлемді болымсы түрге айналдырайық my father is a journalist. яғни не істеуге аудару керек болымсыз түрге аударуымыз керек өздеріңіз білесіздер болымсыз түрге аудару үшін be-ден кейін нотты қою керек өздеріңіз қараңыздар қай вариант келеді қай вариант келеді иә yeah, my father is uh, to be is одан кейін нотты қоясыз is not a journalist my father is not a journalist енді екіншісін көрейік тубе етістігінің дұрыс формасын таңдаңыз You the new students қайсы Are, is was Aren't? дұрыс жауап жоқ па иә yeah, to be, are are you the new students? сен айтқан жаңа студент сен ба деген мағынада ғой яғни денің болу себебі түбе етістігінің дұрыс формасын таңдаңыз he a boy яғни heдіn to be a, is иә yeah. hidden to be is so he's a boy достар осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды қазір мен сіздерге тесттің ә, ссылкасын жіберемін сол жерге кіріп тесті орындап қанша бал жинағандарыңызды айтасыздар